Биыл ұлттық қор балаларға жобасы аясында 18 жасқа толған 304 мыңнан аса қазақстандық тиісті төлемді алды. Бұл туралы қаржы министрі Мади Такиев айтты. Толық ақпарат білгіңіз келсе, соңына дейін қараңыздар. Оның айтуынша алған жоба аясында 6,9 миллион баға $100 аударылған. Бүгінде ұлттық қордың табысы $1,3 миллиард болды. Оның $695 миллион қайта бөлінді. 2024 жылы 304 мыңнан 815 бала 18 жасқа толды. 1 наурызда оларға $30 миллион 640 мың бөлініп, тиісті ақшасын алды. Ұлттық қордың кірістілігі қалай өссе, балаларға төленетін төлемдер де өсті. Мемлекет басшысы ұлттық қордағы қаржыны $100 миллиард жеткізу туралы тапсырма берген. Қаржы осы сомаға жетсе, пайыздар әлде қайда жоғары болды. Бүгінде ұлттық қорда $60 миллиард бар, деді Мади Такиев үкімет отырысынан соң. Журналист ұлттық қордан балаларға аударылатын төлемнің жоғарғы шегі қанша болады деп сұрағын нақтылады. Балаларға мәңгі $100 аударылмайды. Қазір жоғары шекті айта алмаймын, себебі мен көріп емеспін, бірақ біз төлем жоғары болады деген үміттеміз, деді қаржы министрі. Ақпаратым пайдалы болса, арнаға жазылып, лайк басып қолдап қойыңыздар. Назарларыңызға рахмет.